Здравствуйте, уважаемые зрители YouTube-канала «Школьный казахский. Подсказки на русском». По многочисленным просьбам мы решили делать видеоуроки для первого класса. Если вы активно поддержите нас лайками, дадите обратную связь в комментариях и будете рекомендовать наш канал своим знакомым, то уроки для первого класса мы будем публиковать бесплатно. Единственный минус: в отличие от достаточно самостоятельных учеников со 2 по 6 класс, первоклассникам, как мне кажется, лучше смотреть наши видеоуроки вместе с родителями. Представляем вашему вниманию 7 уроков 4 модуля. Откройте, пожалуйста, учебник на странице 50-51. 4 модуль. Бізді қоршаған әлем. Окружающий нас мир. Первый урок. Аңдар. Звери. Дикие животные. Бірінші тапсырма. Первое задание. Суретке қара. Посмотри на рисунок. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Керік. Жираф. Кірпі. Еж. Арстан. Лев. Аю. Медведь. Қоян. Заяц. Қасқыр. Волк. Түлкі. Лиса. Піль. Слон. На рисунке на вопрос Алмабека «Бұл не? Что это?» девочка отвечает «Бұл аю». Это медведь. Глядя на рисунки, можно дать и другие ответы. Бұл керік – это жираф. Бұл кірпі – это еж. Бұл арстан – это лев. Бұл қоян – это заяц. Бұл қасқыр – это волк. Бұл түлкі – это лиса. Бұл піл – это слон. Екінші тапсырма. Второе задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Үлгі бойынша айт. Скажи по образцу. Вначале скажем, что мы видим на рисунках. На них изображены бес қоян, 5 зайцев. Жеті қасқыр, 7 волков. Үш кірпі, 3 ежа. Екі керік, 2 жирафа. 4 арстан, 4 льва. А теперь мы должны сказать по образцу. В первом ответе в словосочетаниях использованы другие цифры и животные, не как на рисунках. Сөз тіркестері, словосочетание. Бір түлкі, 1 лиса. 6 аю, 6 медведей. 8 піль, 8 слонов. Во втором ответе мы составим предложение с цифрами и животными, изображенными на рисунках. Сөйлемдер, предложение. Менің 5 қояным бар. У меня есть 5 зайцев. 7 қасқыр тұр. 7 волков стоят. Оның 3 кірпісі бар. У него есть 3 ежа. Мен 2 керікті көрдім. Я видел 2 жирафов. 4 арстан жатыр. 4 льва лежат. Үшінші тапсырма. Третье задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Есте сақта. Запомни. 1, 1. 2, 2. 3, 3. 4, 4. 5, 5. 6, 6. 7, 7. 8, 8. 9, 9. 10, 10. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17.
18, 18, 19, 19, 20, 20. Төртінші тапсырма, четвертое задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Жаттап, выучи наизусть. Вначале прочитаем и переведем стихотворение. Мынау керек, мынау піл. Неше керек, неше піл. Это жираф, это слон. Сколько жирафов, сколько слонов. Мынау түлкі, мынау кірпі. Неше түлкі, неше кірпі. Это лиса, это еж. Сколько лис, сколько ежей. А теперь, глядя на рисунки, ответим на вопросы в стихотворении. Неше керек, сколько жирафов. Екі керек, 2 жирафа. Неше піл, сколько слонов. Бір піл, 1 слон. Неше түлкі, сколько лис. Бір түлкі, 1 лиса. Неше кірпі, сколько ежей. 3 кірпі, 3 ежа. Откройте учебник на странице 52-53. Екінші сабақ, второй урок. Аю қандай? Медведь какой? Новые слова сегодняшнего урока. Жаңа сөздер. Көрдім. Я видел. Нені? Что? Түс. Цвет. Бірінші тапсырма. Первое задание. Суретке қара. Посмотри на рисунок. Тыңда. Қайтала. Слушай. Повторяй. Девочка на рисунке говорит: «Мен аюды көрдім. Я видела медведя». Мама ей отвечает: «О, қандай үлкен! О, какой большой!» Слово, которое пишется «улькен» – «большой», в литературном казахском языке, то есть в северо-восточном диалекте, произносится как «үлкен». Раздел «Есте сақта». Запомни. Мен аюды көрдім. Я видел медведя. Мен қасқырды көрдім. Я видел волка. Мен арыстанды көрдім. Я видел льва. Мен қоянды көрдім. Я видел зайца. Мен пілді көрдім. Я видел слона. Мен кірпіні көрдім. Я видел ежа. Мен түлкіні көрдім. Я видел лису. Мен керікті көрдім. Я видел жирафа. И вот опять слово «лису» пишется «түлкіні». Надо произносить через мягкое «ы». «Түлкіні». Но поскольку я южанка, у меня это плохо получается. Екінші тапсырма. Второе задание. Сұраққа жауап бер. Ответь на вопрос. Вначале взгляните на схему. На вопрос «Сен нені көрдің?» нужно ответить «Мен, многоточие, көрдім». Вместо многоточия нужно вставить название животных. Какие ответы мы можем дать? Мен аюды көрдім. Я видел медведя. Мен қасқырды көрдім. Я видел волка. Мен қоянды көрдім. Я видел зайца. Мен пілді көрдім. Я видел слона. Мен кірпіні көрдім. Я видел ежа. Мен түлкіні көрдім. Я видел лису. Мен керікті көрдім. Я видел жирафа. Үшінші тапсырма. Третье задание. Тыңда, прослушай. Үлгі бойынша айт. Скажи по образцу. Для выполнения третьего задания нам понадобятся слова в рамке. Үлкен – большой, кішкентай – маленький, әдемі – красивый. Прочитаем и переведем образец. Мынау аю – это медведь. Ол үлкен – он большой. Оның түсі қоңыр – он бурый.
Если это предложение переводить дословно, его цвет коричневый. Какой ответ мы можем дать, глядя на рисунки? Вначале опишем зайца. Коян. Мнау коян. Это заяц. Ол кішкентай. Он маленький. Оның түсі ақ. Он белый. А теперь опишем лису. Түлкі. Мнау түлкі. Это лиса. Ол әдемі. Она красивая. Оның түсі сары. Она желтая. Кто с нами не согласен, может дать другой ответ, что лиса красная, қызыл, оранжевая, қызғылт сары, или рыжая, жирен. Төртінші тапсырма, четвертое задание. Тыңда, прослушай. Қайтала, повтори. Үлгі бойынша айт. Скажи по образцу. Прочитаем и переведем образец. Мен қоянды көрдім. Я видел зайца. Ол кішкентай. Он маленький. Оның түсі ақ. Он белый. Мы дали вам несколько вариантов ответа, и вы можете выбрать тот, который вам больше нравится. Мен аюды көрдім. Я видел медведя. Ол үлкен. Он большой. Оның түсі қоңыр. Он бурый. Мен қасқырды көрдім. Я видел волка. Ол үлкен. Он большой. Оның түсі сұр. Он серый. Мен арыстанды көрдім. Я видел льва. Ол үлкен. Он большой. Оның түсі сары. Он желтый. Мен пілді көрдім. Я видел слона. Ол үлкен. Он большой. Оның түсі сұр. Он серый. Мен кірпіні көрдім. Я видел ежа. Ол кішкентай. Он маленький. Оның түсі қоңыр. Он коричневый. Мен түлкіні көрдім. Я видел рису. Ол үлкен. Она большая. Оның түсі сары. Она желтая. Мен керікті көрдім. Я видел жирафа. Ол үлкен. Он большой. Оның түсі қоңыр. Он коричневый. Откройте, пожалуйста, учебник на странице 54-55. Үшінші сабақ. Третий урок. Аулада. Во дворе. Бірінші тапсырма. Первое задание. Суретке қара. Посмотри на рисунок. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Мен футбол ойнаймын. Я играю в футбол. Мен сурет саламын. Я рисую. Мен велосипед тебемін. Я катаюсь на велосипеде. Алмабек спрашивает. Сен аулада не істейсің? Что ты делаешь во дворе? Раздел «Есте сақта». Запомни. Велосипед тебемін. Катаюсь на велосипеде. Велосипед теппеймін. Не катаюсь на велосипеде. Сурет саламын. Рисую. Сурет салмаймын. Не рисую. Екінші тапсырма. Второе задание. Толықтырып айт. Дополни и расскажи. Обратите внимание, если рядом с предложением стоит галочка, ответ должен быть положительным. Если стоит крестик, ответ должен быть отрицательным. Проверьте, пожалуйста, ваши ответы. Мен велосипед тебемін. Я катаюсь на велосипеде. Мен сурет салмаймын. Я не рисую. Мен футбол ойнаймын. Я играю в футбол. Мен шахмат ойнамаймын. Я не играю в шахматы. Үшінші тапсырма. Третье задание. Толықтырып оқы. Дополни и прочитай. Какой ответ мы можем дать? Сен сурет саласың ба? Ты рисуешь? Я. Мен сурет саламын. Да, я рисую. Сен велосипед тебесің бе? Ты катаешься на велосипеде? Жоқ, мен велосипед теппеймін. Нет, я не катаюсь на велосипеде. Сен шахмат ойнайсың ба? Ты играешь в шахматы? Жоқ,
Мен шахмат ойнамаймын. Нет, я не играю в шахматы. Төртінші тапсырма. Четвертое задание. Тыңда, прослушай. Үлгі бойынша сөйлес. Поговори по образцу. Вначале прочитаем и переведем образец. Арман, сен аулада не істейсің? Арман, что ты делаешь во дворе? Мен аулада футбол ойнаймын. Я во дворе играю в футбол. Сен футбол ойнайсың ба? Ты играешь в футбол? Мен футбол ойнаймын. Да, я играю в футбол. По данному образцу мы можем составить примерно такой диалог. Санжар, сен аулада не істейсің? Санжар, что ты делаешь во дворе? Мен аулада велосипед тебемін. Я во дворе катаюсь на велосипеде. Сен велосипед тебесің бе? Ты катаешься на велосипеде? Мен велосипед тебемін. Да, я катаюсь на велосипеде. Откройте учебник на странице 56-57. Төртінші сабақ, четвертый урок. Мен сурет саламын, я рисую. Бірінші тапсырма, первое задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Үлгі бойынша айт. Скажи по образцу. На рисунках изображены жұлдыз, звезда, күн, солнце, тау, гора, ай, луна, гүл, цветок, ағаш, дерево, үй, дом. На рисунке мальчик говорит Алмабеку: «Мен сурет саламын, я рисую. Мынау күн, это солнце». По данному образцу мы можем сказать: мынау жұлдыз, это звезда, мынау тау, это гора, мынау ай, это луна, мынау гүл, это цветок, мынау ағаш, это дерево, мынау үй, это дом. Екінші тапсырма, второе задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Сәйкес суретті тап. Найди соответствующий рисунок. Поставьте видео на паузу и постарайтесь вначале выполнить задание самостоятельно. Проверьте, пожалуйста, ваши ответы. Вначале мы читаем и переводим предложение, а затем говорим номер соответствующего рисунка. Мынау үйдің суреті. Это рисунок дома. Жеті. 7. Мынау айдың суреті. Это рисунок луны. 5. 5. Мынау таудың суреті. Это рисунок горы. 3. 3. Мынау жұлдыздың суреті. Это рисунок звезды. 4. 4. Мынау гүлдің суреті. Это рисунок цветка. 1. 1. Мынау ағаштың суреті. Это рисунок дерева. 2. 2. Мынау күннің суреті. Это рисунок солнца. 6. 6. Үшінші тапсырма. Третье задание. Сұраққа жауап бер. Ответь на вопрос. Вопрос звучит так. Сен ненің суретін саласың? Что ты рисуешь? Мы написали несколько вариантов ответа. Вы можете выбрать тот, который вам больше нравится. Мен үйдің суретін саламын. Я рисую дом. Мен айдың суретін саламын. Я рисую луну. Мен таудың суретін саламын. Я рисую гору. Мен жұлдыздың суретін саламын. Я рисую звезду. Мен гүлдің суретін саламын. Я рисую цветок. Мен ағаштың суретін саламын. Я рисую дерево. Мен күннің суретін саламын. Я рисую солнце. Төртінші тапсырма. Четвертое задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Үлгі бойынша сөйлес. Поговори по образцу. Прочитаем и переведем образец.
Сен не істейсің? Что ты делаешь? Мен сурет саламын. Я рисую. Сен ненің суретін саласың? Что ты рисуешь? Мен гүлдің суретін саламын. Я рисую цветок. По данному образцу мы можем составить, например, такой диалог. Сен не істейсің? Что ты делаешь? Мен сурет саламын. Я рисую. Сен ненің суретін саласың? Что ты рисуешь? Мен ағаштың суретін саламын. Я рисую дерево. Откройте, пожалуйста, учебник на странице 58-59. Бесінші сабақ, 5-й урок. Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Новые слова сегодняшнего урока. Жаңа сөздер. Бүгін, сегодня. Күн, день. Суық, холодный, холодно. Жылы, теплый, тепло. Обратите внимание, ребята, күн может означать и солнце, и день. Давайте сразу прочитаем и запомним слова в разделе «Есте сақта». Запомни. Жылы, теплый, тепло. Суық, холодный, холодно. А теперь посмотрим на рисунки. Бірінші тапсырма. Первое задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Мама спрашивает у ребенка. Сен не істейсің? Что ты будешь делать? Сын ей отвечает. Мен аулада ойнаймын. Я буду играть во дворе. Уже выйдя во двор, ребенок говорит. Бүгін күн жылы. Сегодня тепло. Если переводить дословно, сегодня день теплый. Екінші тапсырма. Второе задание. Тыңда, прослушай. Толықтырып айт. Дополни и расскажи. Глядя на рисунки с двумя термометрами, мы можем дать разные ответы. Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Бүгін күн жылы. Сегодня тепло. Или Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Бүгін күн суық. Сегодня холодно. Үшінші тапсырма. Третье задание. Тыңда, прослушай. Үлгі бойынша сөйлес. Поговори по образцу. Вначале прочитаем и переведем образец. Сен не істейсің? Что ты будешь делать? Мен аулада ойнаймын. Я буду играть во дворе. Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Бүгін күн жылы. Сегодня тепло. По данному образцу вы можете составить, например, такой диалог. Сен не істейсің? Что ты будешь делать? Мен аулада ойнаймын. Я буду играть во дворе. Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Бүгін күн суық. Сегодня холодно. Төртінші тапсырма. Четвертое задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Сұраққа жауап бер. Ответь на вопрос. Бүгін күн жылы ма? Сегодня тепло? Можно ответить. Я, күн жылы. Да, тепло. Жоқ, күн суық. Нет, холодно. Вопрос может звучать и по-другому. Күн жылы ма? Тепло? Ответ. Я, күн жылы. Да, тепло. Жоқ, күн суық. Нет, холодно. А на вопрос «Күн суық па? Холодно?» дадим другие ответы. Я, күн суық. Да, холодно. Жоқ, күн жылы. Нет, тепло. Бесінші тапсырма. Пятое задание. Сұраққа жауап бер. Ответь на вопрос. Вопрос звучит так. Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Ребята, давайте вспомним содержание сегодняшнего урока и дадим такой ответ. Бүгін күн жылы. Сегодня тепло. Или бүгін күн суық. Сегодня холодно. Откройте учебник на странице 60-61.
Алтыншы сабақ. 6-й урок. Мынау қар. Это снег. Новые слова сегодняшнего урока. Қар. Снег. Аппақ. Белый-белый. Или можно даже сказать белый-прибелый. Жүр. Ходит. Бірінші тапсырма. Первое задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. На рисунке мальчик говорит Алмабеку: «Мынау қар. Это снег». Ребята, повторите, пожалуйста. Мынау қар. Екінші тапсырма. Второе задание. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Ол отыр. Он сидит. Ол тұр. Он стоит. Ол жүр. Он ходит. А теперь повторите за мной. Ол отыр. Ол тұр. Ол жүр. Давайте прочитаем, переведем и запомним предложение в разделе «Есте сақта». Мен отырмын, я сижу. Сен отырсың, ты сидишь. Ол отыр, он или она сидит. Мен тұрмын, я стою. Сен тұрсың, ты стоишь. Ол тұр, он или она стоит. Мен жүрмін, я хожу. Сен жүрсің, ты ходишь. Ол жүр, он или она ходит. Үшінші тапсырма. Третье задание. Суретке қара. Посмотри на рисунок. Сұрақтарға жауап бер. Ответь на вопросы. Как мы можем ответить на вопросы в рамке? Кім отыр? Кто сидит? Әже отыр. Бабушка сидит. Кім тұр? Кто стоит? Ата тұр. Дедушка стоит. Кім жүр? Кто ходит? Бала жүр. Ребенок ходит. У казахов под словом «бала» ребенок чаще подразумевается мальчик. Девочку назовут скорее «қыз бала» или просто «қыз». Төртінші тапсырма. Четвертое задание. Тыңда, прослушай. Сұрақтарға жауап бер. Ответь на вопросы. Вначале прочитаем и переведем текст. Бүгін күн жылы. Сегодня тепло. Аулада достарым жүр. Мои друзья находятся во дворе. Мен аулада ойнаймын. Я играю во дворе. Мынау қар. Это снег. А теперь, опираясь на данный текст, ответим на вопросы. Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Бүгін күн жылы. Сегодня тепло. Ол аулада не істейді? Что он делает во дворе? Мы можем ответить: Ол аулада ойнайды. Он играет во дворе. Или Алмабек аулада ойнайды. Алмабек играет во дворе. Откройте учебник на странице 62-63. Завершающий 7-й урок 4-го модуля. Кель қайталайық. Давай повторим. В этом уроке даны 8 рисунков. Сперва нужно прослушать аудио, а затем во втором задании нужно заполнить пропуски, а в третьем задании нужно дать подобные ответы. Разбирая данный урок, мы будем сразу каждому рисунку давать ответы по второму и третьему заданию. Что же касается аудио, то ваш учитель даст вам его прослушать во время занятий в школе. Бірінші сурет. Первый рисунок. Диалог. Мынау не? Это что? Бұл аю. Это медведь. Схожий диалог по данному рисунку. Мынау не? Это что? Бұл керік. Это жираф. Ребята, конечно, вместо слова «керік» – «жираф»
вы можете написать название любого другого животного. Екінші сурет. Второй рисунок. Сен нені көрдің? Что ты видел? Мен аюды көрдім. Я видел медведя. А также можно сказать: Сен нені көрдің? Что ты видел? Мен киркті көрдім. Я видел жирафа. Вы можете дать ответ с упоминанием любого другого животного. Үшінші сурет. Третий рисунок. Сен не істейсің? Что ты делаешь? Мен футбол ойнаймын. Я играю в футбол. Данный вопрос также можно перевести в будущем времени. Сен не істейсің? Что ты будешь делать? Мен футбол ойнаймын. Я буду играть в футбол. По данному рисунку мы можем дать и другой ответ. Например, Сен не істейсің? Что ты делаешь? Мен сурет саламын. Я рисую. Конечно, вы можете описать любое действие из изученных нами. Төртінші сурет. Четвертый рисунок. Сен аулада не істейсің? Что ты делаешь во дворе? Мен велосипед тебемін. Я катаюсь на велосипеде. Какие еще мы можем дать ответы на подобный вопрос? Сен аулада не істейсің? Что ты делаешь во дворе? Мен шаңғы тебемін. Я катаюсь на лыжах. Бесінші сурет. Пятый рисунок. Сен ненің суретін саласың? Что ты рисуешь? Мен гүлдің суретін саламын. Я рисую цветок. Давайте составим подобный диалог. Сен ненің суретін саласың? Что ты рисуешь? Мен ағаштың суретін саламын. Я рисую дерево. Алтыншы сурет. Шестой рисунок. Мынау не? Это что? Бұл қар. Это снег. Давайте придумаем похожий диалог. Мынау не? Это что? Бұл жұлдыз. Это звезда. Жетінші сурет. Седьмой рисунок. Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Бүгін күн жылы. Сегодня тепло. По данному образцу мы можем сказать: Бүгін күн қандай? Какой сегодня день? Бүгін күн суық. Сегодня холодно. Сегізінші сурет. Восьмой рисунок. Аулада кім отыр? Кто сидит во дворе? Аулада әже отыр. Бабушка сидит во дворе. Давайте скажем по образцу, что это дедушка сидит во дворе. Аулада кім отыр? Кто сидит во дворе? Аулада ата отыр.